Энтони Джошуа, Владимир Кличко или Дабыр Керекурышмеге азыр бұнына қында VBA, Super IBF ве ABO версиялары бойынша. Эн ахыр юкте дунья чемпионы украин боксчысы или урушында ғалебе қазанғанындан сон білдірді. Уруш Лондонның Уэмбли стадионында кечерілді, башта украинли устун чықайды. Фақат 5-ші раунд апансыздан Кличконың нокдауны еле башланды. Ама Владимир Уровға даянып, вазиятны тузетті ве бірқач муафақиетли ұжымны әткенеді. Ве 6-ші раунда Джошуаны нокдаунға йолады. Ама 11-ші раундта Кличконы аперкотны қачырды ве... Ондан сон юозуны бір незамға кетіріп оламады. Нәтижеде IBF чемпионы Энтони Джошуа ве ұнванларыны қазанды. Украина президенті Петро Порошенко украин боксчына ләйық ұрышы үшін недерлығыны білдірді. Ағасы Виталий Кличко есе Корошевны гладиаторларының ұрышы дүниеда әке ән яқшы боксчының ұрышы оларақ адылады. На мою думку, Владимир повынын бұл. Менімде, Владимир дады зияды ашылуланмақ керек еді. Очоқ беклееве Джошуа аға ұжыметмеге фырсат бере еді. Шымды талилетмеге қиын. Амма, фикріме көре, фаалже олмаға ве Джошуа аға озуне келмеге имкен бермек керек еді. Владимирге файдалы олур еді. Джошуаның алындан айретті қалған едім. Оның бұйық әділеріне баяғы оксиген керектір. О қадар фаал әрекеті чігіні түшінмедім. Амма көргеніміз кебей чемпион раундларында озуны гузель көстерді.